сәлеметсіздер ме, мен бүгін сіздерге осындай құрақ түрін көрсететін боламын. Әуелі біз ол үшін осындай құдық құрған құрап аламыз. Ең оңай құрақ түрі бұл. Ол үшін бізге осындай ленталар керек. Мына көк лентаның ені менде 3 сантиметрден, ақ лентада көк лентаның да ені 3 сантиметрден болады мінекей. 3 сантиметрден дәл ортасындағы мынау квадрат бізде 9 сантиметр болады. Ол алдағы уақытта мен сіздерге қалай құралатынын көрсететін боламын мінекей, дәл осы 9-9 сантиметр ғып аласыздар. Астыңғы бөз матаны. Астыңғы бөз мата бізде 26 сантиметр. Енді біз осылай тұтасынан бір блок құрап аламыз. Тұтасынан бір блок бізде 23 сантиметр, немесе сіздерде лапка. Еніне байланысты 24 сантиметр шығу мүмкін. Менде 23 сантиметр шықты. Осы 23 сантиметрді. 23 сантиметрді осылайынан не? Орталарынан 4-ке бөліп аласыздар осылай. Дәл осылай. 11,5 сантиметрден бір блок 11,5 сантиметрден болады. Сонда мінекей. 1,5 сантиметрден болады. Осылай ақтан мынандай, шеті ақтан осындай бір блок құрап алсаңыздар, үш блок құрап аласыздар, мынандайдан үшеу, мынадан біреу құрап аласыздар. Енді біз мынандай құдық құрағымен сіздерге құрап көрсетейін. Алдағы уақытта осыларды бір біріне жалғап көрсететін боламын. Мінекей жаңа айтып өттім, астыңғы бөлім ата бізде 26 сантиметр. 26 сантиметр, блок бізде 23 сантиметр болып шығады. Арты мен алдым. Дәл ортасындағы ұшып көрсетейін сіздерге 9 сантиметр. Дәл осының ортасына қоясыздар. Түгін төмен қаратып, дәл ортасына келтіріп, 1 мм дейтіп аласыздар. Бізде ортасы ақ болғандықтан біз енді шетін көппен жүргізетін боламыз. Мынандай болып шығу керек бізде. Тұтас құдық құрағы. Төмен қаратамыз. Лентаның ені 3 сантиметр. Ақ лентамыз жүргізіп өтеміз, енді айналдырып. Осындай бізде 5 қатар болатын екен, қараңыздар. 2, 3, 4, 5 қатарды кесіздер. Айналдыр. Өте әдем құрақ тұр шығады. Тіп алдық, бізде 23-те 23 болды, сіздерде 24-те шығу мүмкін, енді ол өздеріңіздің лапканың еніне байланысты шығады. Енді бізде блок 23-те 23 сантиметр болып шықты, енді жан-жағын текстеп кесіп бір өтіктеп аламыз. Сосын ортасынан 11,5 сантиметрден 4 бөлікке бөлеміз.
әр блоктар бізде 11,5 сантиметр болады. Қазір сосын орналастырып бір-біріне блоктарды тігетін боламыз. Сіздер басқа түстерден құрасаңыздар да болады, өз еріктеріңіз. Мен мына жерде лазер велюр қолдандым, екеуінде ақты көкті, менде партерінен лазер велюр. Астына фрезерин жабыспаған, матаның астында фрезерин жоқ. Сіздер фрезерин жабыстырып қатайтып тіксеңіздер болады, ол өз еріктеріңіз. Енді теріс жағынан біз осыны өтіктеп аламыз. Неке қараңыздар, үзбей тігу әдісі деген осындай болады. Енді міне жаңа айтып өткенімдей, біз блоктарды осылай, осы тұрған блокты төртке бөліп кесіп аламыз. Міне дәл осылай ортасын табамыз, 11,5 сантиметрді тауып осыны осылай төртке бөлеміз. Қазір мен сіздерге бөліп көрсетемін. Өтекке бір басып аламыз, сосын барып төрт бөлікке бөліп алатын боламыз. Міне дәл осылай блокты құрап аласыздар. Құдық құрағын дәл осылай размерін жаңа айтып өттім, 23-23 сантиметр болып шықты. Енді дәл осыны әр блокты 11,5 сантиметрден кесіп аласыздар. Мінекей осындай линейканың көмегімен кесіп алсаңыздар түзу болып шығады. Міне дәл ортасын тауып аласыздар. Міне 11,5 сантиметрді белгіледі мына жерде. Міне дәл тауып алдым ғой, міне ортасын 11,5. Линейканы осылай қойып тұрып, мынандай ролик виножның көмегімен кесіп алсаңыздар да болады, немесе ручкамен сызып қайшының көмегімен де кессеңіздер болады. Мен ролик виножбен осылай кесіп алдым. Мына жақта 11,5 сантиметр, мына аяқта 11, дәл ортасын табасыздар. 11,5 сантиметр табасыздар дәл осылай. 11,5 сантиметр дәл осы жерде, осыны тағы да осылайынан бір сызып кесіп шығасыздар. Сонда осындай төрт бөлікке бөлінеді. Мінекей мен сызып қойдым ортасынан белгілеп 11,5 сантиметрді. Енді осылай блоктарға, төрт блокқа бөліп аласыздар. Мінекей төрт блокқа бөліп алдым. Енді жаңа айтып өттім, мынандайдан, осындайдан, осындай блоктан мен үш блок құрап алдым. Ал мынандай ақтан менде бір блок болды. Мынандай ақтан екі осындай ақтан. Бір блок құрап аласыздар. Сосын мынаның шет шетін тігіп шығыңыздар. Жүргізіп мына жерде мысалы мен тіккен жоқпын әлі. Міне мынандайдан мен, қараңыздар, үш блок құрап алдым. Үш блок. Қараңыздар, осылай үш блок құрап аласыздар. Мынадан үшеу, анадан біреу. Мынандай ақтан, шет ақпен жүргізілгеннен. Енді біз осыларды жинақтаймыз. Қазір көрсетемін қалай жинақтайды. Міне мына ақты біз дәл ортасына келтіреміз. Осылай жинақтап алып барып тігесіздер. Әуелі ақты қойып алыңыздар дәл ортасын. Осылай мынандай квадраттарды шетіне келтіресіздер ғой. Сонда бір әдемі құрақ түрі пайда болады. Трилді сияқты әдемі құрақ түрі шығады. Шет жақтарын түгел тігіп алыңыздар. Негізі тіккен дұрыс. Шетіне осылай көптерді қойып шығасыздар. Ортасын басқа түстен құрасаңыздар да болады. Негізі сол кезде әдемі болып көрініп тұрады. Міне дәл осылай жинақтап аласыздар. Міне сосын осылардың арасын қосып тігетін боламыз. Сонда бізде ортасында бір өзгеше құрақ шығып тұратын болады. Былайынан трида құрақ ретінде шығып тұрады. Сіздер мына ортасын басқа түстен алсаңыздар болады. Шетін осындай қылып ортасын басқа түстен, немесе орындарын ауыстырып былай да құрауларыңызға болады.
дәл ортасына өзім қойып. Мен осылай да келтіріп құраларыңызға болады. Қазір мен сіздерге осылай көтеріп көрсетеймін екен. Ортасынан қостып шығатын болады. Тірейді құрақ сияқты болып шығады қосылай. Осыларды бір-біріне жалғап тігетін боласыздар. Тіккенде де міне былай тіресіздер ғой. Мыналарды осылай бір жалға боласыз. Қатар-қатармен жалғай бересіздер ғой осылай. Мына бір қатар, одан екінші қатар, үшінші қатар, төртінші қатар. Жаңағындай көрсеттім мен сіздерге. Дәл осылай қойып құрап көрсететін боламын мен сіздерге. Енді ортасы крестик болып кетті деуі мүмкін. Көбіне айтып жатады орыстардың крестигі деп. Тігілгеннен кейін ол мүмкін байқалмай кетуі де мүмкін. Осындай ортасы бір өзгеше болып бөлек көрініп тұратын болады дәл осылай қарайтын болсаңыздар. Бір жақсылықтың бетін шығаруға болады дәл осылай. Размерін мынадан кішіректеп алсаңыздар да болады. Бір блоктың размерін бір қатар лента жүргізбей кішірек размермен алсаңыздар да болады. Қазір енді мен осылай қатар қатар тігіп шығатын боламын. Дәл осылай тұрған бетте қатар қатар тігіп шығамыз. Блоктарды бір біріне жалғап дәл осылай беттестіріп. Видеом ұнап жатса лайк басып қолдап кетіңіздер. Алдағы уақытта осы блоктарды бір біріне жалғап тігіп көрсететін боламын. Сізге сәттілік.